Саламатсыздар ма, құрметті оқушылар. Бүгін біз 6-шы сынып математика кітабының 100-ші есебін шығаратын боламыз. Бізге берілген 100-ші есеп мынадай. Екі есеп беріліпті, олай болса, бірінші есептен бастап шығарайық. Бірінші есебіміз: бағалары бірдей бірнеше дәптердің құны 120 теңге. Егер дәптерлер саны бұдан 3 есе артық, 3 есе кем болса, олардың құны неше теңге болады дейді. Бірнеше дәптердің бағасы 120 теңге, 3 есе артық деп тұрғандықтан біз 3-пен көбейтіп береміз. 3 есе артық болса, бағасы да 3 есе артады. Ал 3 есе кем болса, дәптердің құны 3 есе кемейді. Екінші есебіміз: қуаттылықтары бірдей, бірнеше трактор бір күнде 72 гектар жер жыртты. Егер тракторлар саны бұдан 2 есе артық, 2 есе кем болса, олар бір күнде неше гектар жер жыртады дейді. Есе артық деп тұрғандықтан біз 2-мен көбейтеміз 72 гектар жерімізді. 2 есе артып тұрғандықтан жыртатын жерімізде де 2 есе артады. Ал 2 есе кем болса, гектарымызда 2 есе кемейді. Назарларыңызға рахмет.